Бүгінгі үйренетін қайталатын сөздердің тізімі осылай болады. Жаугершілік, жалау, пәк, пәктік, талпыну, тосқауыл, татулық, тосқау, гүмір, тұрақты, тапанша, шүріппе, кәкету, нәжіс, тикен. Сөздердің тізімін орыс тіліне оқимын, тыңдаңыздар. Война, флаг, безгрешный, безгрешность, стремиться, преграда, мирные отношения, преграда, жизнь, стойкий, пистолет, курок, какать, помет, шип. Сөздердің тізімін қолданып, шығармамды жазайын. Күтіп тұрыңыз. Шығармамды жазып, сіздердің назарыңызға ұсынамын, тыңдаңыздар. Өмірдің байланыстары. Бірінші эпизод. Француздың ұлы революциясы. Француздың ұлы революциясы 1789 жылының 14 шілдесінде болған. Осы күні халық Бастилия деген бекінісін жаулап алды. Бекінісінің мұнарасында жалау көтерілді. Бірақ революция аяқталғаннан кейін елде татулық пен бейбіт өмірі басталған жоқ. Революция арқылы Наполеон биікке көтеріп, көрші елдермен соғыс ашты. Оның талпынысы бүкіл әлемді жаулап алуды болды. Бірнеше елді жанып, ол 1812 жылы Ресей империясы қарсы жаугершілікті ашты. Соғыс басында Ресейдегі әскері оған үлкен тосқауыл болмаған. Ол бірнеше айдан кейін Мәскеуді жаулап алды. Бородино шайқасында орыс жауынгерлері француз әскері қарсы батылдығын пен тұрақтығын көрсетті. Екінші эпизод. Ержүрек генерал. Француз әскері ақыр аяғында жеңілді. Оның басқарушыларының арасында бір пактикке толы, абыройлы, қадірлі ержүрек генерал қызмет атқарды. Жеңілісті көруге болмағаннан, ол оның тапаншасын қолына алып, оны жүрегіне қойып, шүріппені басып, өз-өзіне оқ атты. Үшінші эпизод. Раушан гүлі. Ержүрек генералдың жерлеу барысында қыз оның қабіріне Раушан гүлінің шоғы қойғысы келді. Раушан гүлдерінің тикендері өткір екен. Оны қолына алғанда абайлап бол балам, деді анасы қызына. Әйтпесе қолыңды жарасын. Төртінші эпизод. Топырақты тыңайту. Үй жануарлардың нәжісі, ауыл шаруашылығында топырақты тыңайтуға қолданылады. Кәкеткен нәжісі жиналып, қорғалып, өрістің топырағына таратылады. Топырақтан раушан гүлдері өседі. Раушан гүлдері қабірлерге қойылады. Барлық нәрселер өмірде байланысты екен. Соғыс пен бейбітшілік, гүлдер, нәжіс пен генералдар.
Келесі жаттығуда синхрон аудармасын тырысайық. Связи бытия. Эпизод 1. Великая французская революция. Великая французская революция произошла 14 июля 1789 года. В этот день народ захватил крепость под названием Бастилия. На башне крепости подняли флаг. Однако после окончания революции в стране не наступили согласие и мирная жизнь. Благодаря революции Наполеон получил власть и начал войну с соседними странами. Его стремлением было завоевать весь мир. Победив несколько стран, он в 1812 году начал войну против Российской империи. В начале войны российская армия не стала для него большой помехой. Он захватил Москву спустя несколько месяцев. В Бородинском сражении русские воины проявили свою храбрость и стойкость против французской армии. Эпизод 2. Отважный генерал. Французская армия в конце концов потерпела поражение. Среди его командующих служил один безупречный, уважаемый, почтенный, отважный генерал. Не в силах смотреть на поражение, он взял свой пистолет, приставил его к сердцу, нажал на курок и выстрелил в себя. Эпизод 3. Во время похорон отважного генерала девочка хотела положить цветок на его могилу. «Шипы розы острые, будь осторожна, когда берешь ее в руки, дитя мое», — сказала мать дочери, — «а то поранишь руку». Эпизод 4. Удобрение почвы. Навоз домашних животных используется в сельском хозяйстве для удобрения почвы. Собранный навоз собирается, высушивается и распределяется по почве полей. Из почвы вырастают розы. Цветы роз кладут на могилы. Все в этом мире взаимосвязано.